Жок, основном шарттар жок. Алымдардын айтканы ол жаңага мәйіт жуылғаннан кейін барып, кебінделгеннен кейін барып оқу керек. Ол бірінші шарттар. Одан кейін ол жерленбей тұрсын, жерленгеннен кейін одан кейін қанша оны ұзын оқи ма, қысқа оқи ма, бірақ пайғамбарымыздан келген хадис иқра у маутакум сурату ясин, яғни өлілеріңе ясин сүресін оқыңдар деген. Сондықтан да имам Шафиғи бұны да келтірген мұстахаб деген. Жақсы амалдар сауапты істердің бірі бұл. Сондықтан осы күнге дейін дейді, мынау Африканың батыс елдерінде, мынау Алжир, Либия, мынау Марокко, Тунис сынды елдерде адамның жаназасы шыққаннан кейін қабірге жерліп бетін жаққанша Ясин сүресін оқып тұрады олар. Сондықтан аталарымыз да Ясин сүресін көп оққан ғой. Устаз, біз қазір осы Мүлік сүресін оқимыз ғой көбіне. Ол да жақсы. Ал енді ол мүлік сүрені біз әрбір адам оқуымыз керек, өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам айтты, ол адамның қабірде нұры, қабірдегі жәрдемшісі ол мүлік сүресі деген. Сондықтан оны әдетке айналдыруымыз керек. Бір сұрақ болады. Енді жаназаны шығарғаннан кейін әлі қабірге кетіп бара жатыр ғой, қойылған жоқ. Сол кезде мысалы мүлік сүресін оқимыз ғой, сонда рухына бағыштауға болады ма? Болады, рухына бағыштай бересіз. Бірақ енді фиқтың сұрағын фиқ ұстаздарыңызға қоясыздар. Жаназаны қалай шығарамыз? Құранды қойғаннан кейін оқимыз ба, қоймай тұрып оқимыз ба деген нәрсені сонда қоясыздар. Жастан ұстаздарыңыз бар ғой. Ақидаға қатысты қойыңыздар. Бүгінгі темаға қатысты кім не түсінбеді? Кім не түсінді? Сондықтан мен бұлай көп созғым келмейді. Әйтпесе мына кітапты сіздерге жарты сағатта оқып берсем болады аударып. Бірақ аз да болса бір түсінікті болсын деп отырмын. Бір қате сенің сөзді не де кетіп қалмаңыздар.